Bu bizim kök tuğumuz, ya? Ya. Bu aspan siyahtı kök kömbek kılıp jasalınğa gördün be? Ya. Bu yerinde mene künnün, suret al künnün aslında bir kütümüz. Altın bana, altından oyulap jasalınğa. Künnün aslında bizde bir kütüşüp kele jatır, ya? Ya. Gördün be? Kanday adamı? Kök tuğ. Bugün Ansar men Aida'nın kolunda özümüzdün kök tuğumuz jelbirep tur. Kanday ademi, ya? Ya. Aspan tüstes, sonday ademi özümüzdün kök tuğumuz bar. Al sender bilesindir mi? Atam eken degennin uğumun. Ya. Ol ne atam eken degen? Tuğan jer. Öte dürs aytasındar. Bizdin tuğan jerimiz, özümüzdün ata mekenimiz. Solay go, ya? Ya. Al bizdin mına korada turgan kişkentey gana jılkımız, sol ata meken turalı keş bilipti. Sol ertegin ayıp bereyim be senderge? Mi. Ya? Al endişe tyndaŋdar. Korada turgan jılkı, özünün iyesimen birge, keng dalağa kelip, yesi onu jerge baylap ketipti kazık kağıp. Süytüp özü, jağında tırgan özünge barıp şomuluğa, suğa tüsedi. Al, әлгі жылқы болса, байланған қазықта, әрі жүріп, бері жүріп, өзінің маңайындағы жусанды жеп, рахаттанып, жан-жағына қарап тұрса, арғы жақтан дүбірлеп, шауып келе жатқан жабайы жылқыларды көреді. Әлгі жабайы жылқылардың көптігі соншалықты шапқан кезде жер дүркірейді екен. Тасырлатып шауып келе жатқан әлгі жабайы жылқылар біздің үй жылқымызды қорадан шыққан жылқыны көрген кезде тұра қалады. Олар оның қасына келіп, әрі қарап, бері қарап, бұл неменеге бір орында қимылдамай тұр деп таң қалады. Сөйтіп, ішіндегі бір үлкен ірілеу келген жылқысы келіп, әлгі қораның жылқысынан сұрайды. Сен бұл жерде неге тұрсың дейді. Сонда әлгі біздің кішкентай жылқымыз. Мен жусан жеп тұрмын. Шөп жеп тұрмын дейді. Ендеше сен бір орында неге жейсің? Даламыз кең емес пе? Неге сол жақтардан барып жемейсің дейді. Сонда немене көрмей тұрсың ба? Мен байлаулы тұрмын ғой. Егем мені қорадан шығарып, өзі суға түсіп, мына жерге байлап кетті дейді. Сонда әлгі жылқылар келіп, таң қалып, аяғы менен жерді тепкілеп, оның байлаулы тұрған жерін көріп, бұл немене сонда дейді. Ол айтады, бұл қазық дейді, мені осылай қазыққа байлап қояды дейді. Ал екіншісі келіп сұрайды, ал мынау немене, аузыңа нені байлап алғансың дейді. Сонда әлгі жылқы айтады, бұл ауыздық дейді. Сонда саған ауыздық не үшін керек? Оны сен неге аузыңа тағып алғансың деп сұрақ қойып кетеді жан жағынан. Сонда ол айтады, бұл менің өзімнің иемменен қарым қатынаста болатын кішкентай ғана жіп дейді. Менің ием, менің үстіме мініп алып, осы ауыздықты қатты тартқан кезде мен орнымда тұра қаламын. Ал егер ауыздықты бос жіберсе, мен шаба жөнелемін депті. Шауып келем депті. Сол кезде ауыздықты тартып қалған кезде мен тоқтай қаламын. Ал егер ол ауыздықты оңға қарай бұрса, мен оңға қарай бұрыламын. Ал егер ауыздықты ол солға қарай бұрса, мен солға қарай бұрыламын депті. Міне, ауыздық сол үшін керек деген екен. Сонда әлгі жабайы жылқылар таң қалып,
Hüseyin sol ağızdık benin könüp, əli kojayının mağında jüre vermeksin be depti. Ya, men jüre veremin depti. Sen sonda kojayınmen kay jerde jüresin desi, men koradan şıktım, koradan şıgıp, anau kırdan asıp, әр қарай базарға күніге барамыз депті. Сонда бұл қалай? Қора деген не нәрсе деп сұрапты. Қора дегеніміз ол менің жан-жағымды қоршап қоятын кішкентай ғана үйшік деген екен. Сонда әлгі жылқылар, дала жылқылары, жабайы жылқылар бұған таң қалып қайта-қайта сұрақтарды қойып, неше түрлі сұрақтарды жаудыра беріпті, жаудыра беріпті. Әлгі жылқы оның жауап бере алмай, үлгер алмай, әр қайсына бір қарап, сұрақтарына жауап беріп жатыр екен. Ең соңында бір кәрі жылқы оған, сен осы кішкентай ғана ауыздығыңа байланып тұра бермей, жерді бір тепкілеп, аспанға ұша жөнелсең, қазығыңмен бірге суырып аласың ғой депті. Сөйтіп еркіндікте жүресің депті. Сонда әлгі жылқы, мен жас күнімде оны әрбері тартқылап көрдім, бірақ қолымнан түк те келмеді. Мен оны жылуға шамам жетпеді депті. Секіру. Иә, секіру керек. Сонда әлгі кәрі жылқы айтыпты, сен қаттырақ, өз-өзіңе сенімді болып, жерді бір тепкілеп жіберіп, аспанға қарай бар күшіңменен секіріп кел депті. Сонда жылқы шынында да мен солай жасап көрейінші депті. Өзі бар күшін жинап, аспанға қарай аяғымен жерді бір серпіп жіберіп, секіріп қалған кезде әлгі қазық жерден атылып шығыпты. Сөйтіп өзінің бос қалғанын сезініпті. Ал енді енді мен не істеймін депті. Ендеше сен арғы қырдың ар жағында не барын білесің бе депті. Я білемін, ол жақта кең жазық бар депті. Ал ол кең жазық даланың ар жағында не бар деп сұрақ қойыпты. Я, ол жақта да кең жазық бар. Мен базарға барған кезде оның барлығын көргенмін депті. Ендеше сол жаққа қарай кеттік, бірге шабайық, ұшайық депті. Сөйтіп топ жылқылар әр қайсы тапырлай шаба жөнеліпті. Әлгі қорадан шыққан жылқы жан жағына қарап, мені егеміз деп қалмаса екен деп, әр ойланып, бер ойланып, бір кезде шаба жөнеліпті. Шауып келеді, шауып келеді, шауып келеді. Қайтадан былай қарай міне шауып келеді, шауып келеді, шауып келеді, шауып келеді. Аспанға ұшып-ұшып, қатты-қатты міне шауып келеді, шауып келеді. Естіп шауып келіп, өзі жердегі жусанды аузыменен жұлып алып, ерніменен оны тістеп, қайта-қайта шайнап-шайнап жіберіп, көзін жұмып ашып, желге көкірегін тоса, қатты шаба берген екен. Шауып келіп, шауып келіп, шауып келіп, орнына тоқтап, кішкене демін басып, жан жағына қараса, қасында бір топ үйір жылқылар жүр дейді. Жаңағы жылқыларға, қандай керемет, қандай жақсы, мен өзімнің көкірегім мен ауаны жарып өтіп, жерге аяғым тимей, құшса самғап, аспанда ұшқан секілді, шаба жөнелдім деп өзінің ішкі сезімін айта бастапты. Сол кезде әлгі жылқылар, я, бұл еркіндік депті. Сонда бар жылқы, сонда немене? Өз еркіңменен далада шауып, еркін құшса ұшып жүру, ол еркіндік пе? Ендеше мен өз атам екенімде, еркін құс секілді ұшып шауып жүргенімді қалаймын деп, сол жылдан бері біздің үй жылқымыз еркіндікті мойындап, атам екенінде еркін шауып жүр екен. Ал атам екенінің не екенін жылқы да түсініпті. Сендер де түсіндіңдер ме? Иә. Иә.
Ендеше ата мекен туралы әнімізді айтамыз ба? Кәні ме? Ұстай ғой айыда. Жасыл жайлау, көк-көлем, көк-көлем, көк-көлемде көп ойнаймыз, көк-көлем. Маңдайымнан сипап өткен самалды, қазағымның алақаны деп білем. Қайда жүрсем ата мекен, көкейімде жатады екен. Күннің өзі ұясына қимай оны батады екен. Міне бұл біздің ата мекенге арналған әніміз. Е, балалар, шаршадыңдар ма? Ұйқыларың келді ау дейме? Ендеше тісімізді жуып, ұйқы киімімізді киіп, ұйықтауға дайындалайық. Ол үшін біз балалармен қоштасуымыз керек. Біз өз ата мекенімізде еркін болайық. Ал балалар, сау болыңдар!